Ұлтаны болмай ұлтымның, ұсақталмауға ұмтылдым. Құлы болмаған құлқынның, пейілі қымбат жұртымның. Мен қазақтың ұлымын. Шуағын төккен қаламның шұғыласынан жаралдым. Миллиондарға сатылмас мейірі қымбат анамның. Мен қазақтың ұлымын. Елімде туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат. Әлемнің қисаң барлығын, бәрібір туған жер қымбат. Елімде туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат. Әлемнің қисаң барлығын, бәрібір туған жер қымбат. Мен қазақтың ұлымын. Мен қазақтың ұлымын. Саламатсыздар ма, құрметті қазылар алқасы мен жетінші Айбын республикалық әскери патриоттық ойынына қатысушылар! Мен Ақтөбе қаласы «Жас сарбаз» әскери патриоттық клубының мүшесі Нұрланұлы Ерхан. Бүгін «Смарт Сарбаз 2021» өнертапқыштар байқауына дайындаған өнертабысымның аты HCR Distance. Оның мақсаты – қарулы қақтығыс кезінде қарсыластың брондалған техникасы мен қару-жарағының арақашықтығын анықтау. Бұл робот Makeblock конструкторында жасалынды және қосымша Arduino платформасы пайдаланылды. Негізінде ультрадыбыстық датчик, арақашықтықты өлшеуге, күзетшілік қызметте, тағы да басқа қауіпсіздік үшін қолданылуға болатын датчик. Ал арақашықтықты анықтау үшін ультрадыбыстық датчигі, Arduino микроконтроллері және LCD дисплейін пайдаландым. Менің өнертабысымда бұл ультрадыбыстық датчик арақашықтықты өлшеу қызметін атқаруда. Arduino платформасын бағдарламалау үшін Arduino 1.8.16 нұсқа бағдарламасын пайдаландым. Робототехника курсына қатысып жүргендіктен, бағдарламалау ешқандай қиындық туғызбады. Тәжірибеден өткізу барысында роботым арақашықтықты өлшеп, кедергіден мүлтіксіз өтті. Оны бейнероликтен көрулеріңізге болады.